Қызылордада тапа-тал түсте болған атыс тұрғындардың үрейін алды. Қаланың орталығындағы Арбат бойында бір топ азамат жаппай тәртіпсіздікке барып, бір-бірін балағаттап, кейін екі рет оқтың атылғаны куәгерлердің бірі түсірген бейне жазбада анық естіледі. Бұл видео 3 наурыз күні Facebook желісіне жүктеліпті. Ал бұл оқиға сол маңайда орналасқан оқу орындарындағы студенттердің кикілжіңінен туындауы мүмкін дейді тәртіп сақшылары. Қорғаушылардың сөзінше төбелестен ешкім зардап шекпеген, және де қазіргі кезде осыған байланысты тексеру жұмыстарының жүргізіліп жатқанын айтады. Тексеру барысында оқиға орнында қылмыстың анық белгілері анықталмаған, яғни қандақтары сияқты жарақат алудың анық белгілері болды, атыс қаруынан қалған гильза сияқтылар, ондай нәрселер оқиға орнында анықталған жоқ.